Шымкентке Италиядан мамандар келіп, белгіленген медициналық өнімдерді залалсыздандыратын импорты құрал жабдықтармен таныстырды. Дезинфекциялау мен стерилизациялаудың тараулық стандарты бойынша екі елдің мамандары өзара тәжірибе алмасты. Екі елдің эпидемиолог мамандары күннің өзекті мәселесі жұқпалы аурулардың алдын алу тақырыбында ұзақ әңгіме құрды. Олардың түпкі ойлары да сол: науқасты күту және емдеу кезінде қолданылатын кез келген заттар толық стерилденбесе басқа адамдарға ауру жұқтыру қаупі бар. Жеткіліксіз залалсыздандырылған аспаптарды қолдану сарысу, гепатит, стафилококк және жыныстық қарым қатынас арқылы тарайтын инфекцияларды жұқтырады. Халықаралық жиынға келген шетелдік мамандар өздерінде бар медициналық құралдарды тазалайтын заман ой құрылғыларымен таныстырды. Инфекциялық бақылауға бағытталған жаңа технологияларды ендіру тақырыбындағы семинарға арнайы келдік. Біздің Стелка компаниясы инфекцияны бақылау саласында үздіктердің бірі. Инновациялық жобаларды дамыту бағытында да ауқымды жұмыстар атқарамыз. Біздің өнімдер энергетикалық ресурстарды үнемдейді. Ал Шымкенттегі залалсыздандыру орталығының бүгінгі жетістіктеріне оң бағамызды береміз. Итальяндықтар Қазақстанда теңдессіз деп баға берген медициналық құралдарды залалсыздандыру орталығы Шымкентте орналасқан. Орталықтың жұмыс істеп келе жатқанына 5 жыл. Ал мұндағы залалсыздандыру құралдары ескірмегенімен заманауи шетелдік жабдықтармен салыстыруға келмейді. Кешегі семинарымызда өткен тақырып талқыланған қорытындысыменен осының бірі жаңа технология енгізіліп жатыр. Яғни ол дегеніміз өнімдеу жолындағы, мына жасыл экономика жолындағы электроэнергиясын, мына су көзін үнемдеуге жол беретін жаңа қондырғылардың модернизация жасап осыны жаңағы енгізуіміз керек. Алқалы жиында Италияда жасалған жабдықтардың артықшылығы жайында кең сөз болды. Олар медициналық құрал саймандарды жуып қана қоймай, ыстық бумен кептіріп те береді. Оған қоса импорттық жабдықтар суды 25%-ға, электр энергияны 60%-ға үнемдейді екен. Еліміздегі жалғыз медициналық мұндай мекеменің мамандарын бұл әдіс айрықша қызықтырды. Кенжехан Дүйсенбі, Батыр Оразбек, Рулан Рүстем, Нұржан Ақжолов, оңтүстік ақпарат.